Қостанайда тамыз айында нан тапшылығы туындауы мүмкін өйткені наубайхана пештері көгілдір отынсыз қалмақ. Облысқа газ тартатын басты құбыр Рудный Қарталы газ магистраліна күрделі жөндеу жүргізіледі. Аймақ көгілдір отыннан толық ажыратылады. Газбен ғана жұмыс істейтін өзге де кәсіпорындар қалай өнім өндірмек? Бұл сауалға әріптесім Гүлнұр Мұратқызы жауап іздеді. Қостанайдағы ең ірі нан зауыты күніне 4,5 мың нан пісіріп, 300-ден астам шағын дүкенге жеткізеді. Соның 1,5 мың бағасы арзан әлеуметтік нан. Кәсіпорынның алты пештері газбен ғана жұмыс істейді. Электр жарығымен істейтін бір пеш бар, бірақ онда қалаш нан пісірілмейді. Ал қалған пештеріміз тек газбен жұмыс істеуге арналған. Басқа отынға ауыстыру мүмкін емес. Дизель не электр жарығымен жұмыс істейтін пештер сатып алу өте қымбатқа түскелі тұр. Сондықтан нан зауытының жұмысын толық тоқтатқаннан басқа амал жоқ. Наубайхана уақытша жабылғанда қалада нан тапшылығы туындауы мүмкін. Заводта 80 адам еңбек етеді. Соның біразы мәжбүрлі еңбек демалысына аттанса, қалғаны ішкі жөндеу жұмыстарына тартылады. Қаладағы ірі өнеркәсіптің бірі кондитерлік фабрикада өнім өндіруді тоқтатып, тек жөндеу жүргізбекші. Қалалық әкімдіктің мәліметінше аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуы тамызда 3 есеге азаюы мүмкін. Аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына айтарлықта үлес қозатын 39 кәсіпорынға мониторинг жасалды. Соның 18-і табиғи өтінді қолданбайды, ал газға тәуелді 4 кәсіпорын өнім өндіруді азайтады. 8 өндіріс орны жұмысын толық тоқтатпақшы, қалғандары дизель отына не электр жарығымен жұмыс істеуге көшеді. Қостанай облысына газ тасымалдаушы Қарталы Рудный магистралы 1965 жылы іске қосылғалы бері күрделі жөндеу көрмеген. Тозығы жеткен құбырларды жаңасына ауыстыру жұмыстары тамыз айының 1-нен 25-ісіне дейін жалғаспақ. Осы аралықта облыстың 3 ауданынан басқасының бәріне көгілдір отын тарату толық тоқтайды. Қостанай қаласында 90613 жеке тұлға, 1332 өнеркәсіп, 1015 коммуналдық тұрмыстық кәсіпорын көгілдір отын тұтынады. Автомобиль жолдарын жөндеу жұмыстарымен айналысатын мердігер ұйымдар да бар. Облыс орталығындағы жолдарды жөндеуге биыл 2 миллиард 700 миллион теңге бөлінген. Билік өкілдері жөндеу жұмыстары уақытылы аяқталады деп сендірді. Ал құрылыста кірпіш тапшылығы туындайды. 4 кірпіш зауыты бір айға жұмысын тоқтатпақшы. Сүт зауыттары дизель отынымен жұмыс істеуге әзірлікті бастаған. Бұл өнім құнының қымбаттауына әсер етуі мүмкін. Ал жеңіл көлік құрастыру зауыты жұмысын үздіксіз жалғай береді. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанай.